Мемлекет башысымен Ресей президенті телефонмен сөйлесті. Қасым Жомарт Тоқаев Дағыстанда болған лаңкестік әрекеттен көптеген адамның қаза табуына байланысты президент Владимир Путинге және Ресей халқына көңіл айтты. Мемлекет басшысы бейбіт тұрғындардың өмірін қатер төндіретін кез келген қастандықпен зұлымдықты батыл айыптайтын, әрі оны халықаралық және өңірлік қауіпсіздікке төнген зор қауіп ретінде қарастыратын жеткізді. Тараптар терроризм мен экстремизмге қарсы күресте күш біріктіріп, беделді халықаралық ұйымдармен ынтымақтасудың маңызды екендігіне назар аударды. Сондай-ақ Астанада өтетін Шанхай ынтымақтастық ұйымы саммитінің күн тәртібін талқылады.